алматы қаласындағы Райымбек даңғылы бойында жол апаты болды. Лада Гранд автокөлігінің жүргізушісі машинаны тізгіндей алмай жолдан шығып кеткен. Алдымен ағашқа, сосын бетон қабырғаға соғылды. Соның салдарынан көлік жүргізушісі мен қасындағы жолаушы қаза тапты. Шымкентте полиция қызметкерін қағып кеткен көлік оны 3 шақырым жерге сүйреп әкеткен. Қаладағы Рысқұлов пен Дулати көшелерінің қиылысында Mitsubishi Galant пен Audi 80 көліктері соқтығысып қалады. 31 жастағы Mitsubishi-дің жүргізушісі оқиға орнынан бой тасаламақ болған. Сол кезде жолды бөгеген полиция қызметкерін қағып құлатып сүйреген. Абырой болғанда тәртіп сақшысы аман қалды. Қазір бұзақы уақытша оқшаулау абақтысына қамалды. Ол есірткі пайдаланған болуы мүмкін деген болжам бар. Қалың жауған қардың салдарынан Ақтөбе Орск бағытындағы күре жолда 40 автокөлік далада қалды. Боранды жолда қалған жүзге тарта жолаушыны құтқарушылар таяу маңдағы ауылға апарып орналастырды. Сондай-ақ Ақтөбе Астрахан бағытындағы күре жолда да 70 автокөлік қалды деген хабарлама түсті. Оларға көмекке төтенше жағдайлар қызметінің арнайы техникалары мен 10 қызметкер аттанды. Қар құрсауынан шығарылған 25 автокөлік Қандағашқа бағыт алды. Ақмола облысы Степногорск қаласында өндірістік аумақта мұнаралы кран құлады. Салдарынан 2 адам 16-17 метр биіктен құлап кетті. 1974 жылы туған ер адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Екінші жұмысшы 38 жастағы дәнекерлеуші сол жерде көз жұмды. Қазіргі таңда құзырлы орган өкілдері оқиғаның жай-жапсарын анықтап жатыр. Айта кетейік, сол күні желдің екпіні өте қатты болған. Қостанайда зейнеткерді соққыға жыққан жолдалғанбайтын көлік жүргізушісіне қатысты қылмыстық іс тоқтатылды. Сот барысында айыпталушы Виталий Ким кінәсін мойындады және жәбірленушіге келтірген шығынды толық өтеді. Естеріңізге сала кетсек, өткен күзде 41 жастағы Виталий Ким 70-ке тақаған Анатолий Шевцовты ұрып соққан еді. Оның бәрі гараж кооперативіне орнатылған бейнекамера жазбасында анық көрінеді. Сол күні зейнеткердің туған күні болған. Айыпкер теріс қылығы үшін кешірім сұрап, жәбірленушіге 2 миллион теңге ақша төледі. Бұл ақшаны жәбірленуші протез салуға және санаториялық курорттық емделуге жұмсайды. Ол жабық ми, бас сүйек жарақатын алған және мұрнына қатты зақым келген. Есту қабілетінде де кінәрат бар. Сондықтан оған толық емдеу курсынан өту керек.